Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгін 15 сәуір 2020 жыл ағымдағы физика пәнінен ағымдағы емтиханымызды бастаймыз. Мен сендерге билетті мына түрде үлестіріп қойдым. Мырзагулов Икрамбек 6-шы билет, Жолдаспаева Жанат 20-шы билет, Бердібаев Дәурен 11, Жүнісхан Диана 4, Мақсатбаева Жанарай 22-ші билет. Дайын болсаңыздар, сіздерге 10 минут уақыт беремін. Дайын болсаңыздар, жауап бере берсеңіздер болады. Мырзагулов Икрамбек Қабитұлы, номер 6-шы билет. Бірінші сұрақ: Менделеев Клапейрон теңдеуі изопроцестер. Газдың қандай күйде тұрғанын анықтау үшін оның термодинамикалық параметрлерін анықтап алу керек, яғни қысым, температура, көлем. Яғни осы аталған параметрлердің біреуі өзгерген жағдайда қалған термодинамикалық параметрлерге де әсерін тигізеді. Менделеев Клапейрон теңдеуі ол қысым көбейтілген көлем тең болады масса бөлінген малярлық масса универсал газ тұрақтысы температура. Изопроцестер параметрлерінің біреуі тұрақты болған кездегі процесс. Дәл осы тұрақтылығы арқылы олар үш топқа бөлінеді: изобаралық, изотермиялық және изохоралық. Изотермиялық процесте температура тұрақты болса, изобаралық процесте қысым, изохоралық көлем тұрақты болады. Екінші сұрақ: магнит өрісі, парадиор және ферромагниттік заттар. Магнит өрісі қилы өрісі, яғни магнит өтімділігіне байланысты үш топқа бөлінеді: ферромагниттік, диамагниттік және парамагниттік. Бұл жердегі ферромагниттік магнит өтімділігі өте күшті, яғни жоғарғы деңгейдегі магнит өтімділігі. Диамагниттік ол әлсіз, яғни магнит өтімділігі өте төмен. Парамагниттік бірден сәл үлкен магнит өтімділігі. Өте жақсы. Қысым тұрақты болған кездегі процесті қалай атаймыз? Тұрақты болған кездегі процесс изобаралық процесс деп аталады. Оны кім ашқан? Және қалай аталады? Изобаралық процесте Гей-Люссак заңы деп аталады. Өте жақсы. Менделеев Клапейрон теңдеуі қандай еді? Формуласы? P көбейтілген V тең болады масса бөлінген малярлық масса R-ті көбейтілген. Мұндағы R деп отырғанымыз не? Бұл жердегі R дегеніміз универсал газ тұрақтысы 1,138 көбейтілген 10-ның -27-ші. -31 дәрежесі. -31 дәрежесі. Т деп отырғанымыз не? Қандай температура? Бұл жердегі температура абсолют температура деп аталады. Абсолют температураға айналдыру үшін не істейтін едік? Егер бізде градуспен берілген болса, температурамыз Цельсий градуспен берілсе, абсолют температураға айналдыру үшін не істейміз? Оған 273-ті қосамыз. 273 кельвинді қосамыз. Өте жақсы, Икрамбек. Жолдаспаева Жанат. Жолдаспаева Жанат 20-шы билет. Бірінші сұрақ: тұрақты электр тоғы, тоқ күші. Жалпы тұрақты электр тоғы дегеніміз ол электр зарядының кез келген реттелген қозғалысын электр тоғы деп атайды. Тоқ күші Ом заңы. Формуласы I тең U бөлінген R. I ол жалпы тоқ күші ампермен өлшенеді. U бұл кернеу, яғни вольтпен өлшенеді. R кедергі оммен өлшенеді. Екінші сұрақ: булану және конденсация. Жалпы булану дегеніміз сұйық заттың газға өтуі булану деп аталады. Ал газдың сұйық затқа өтуі ол конденсация деп аталады. Булану және ол қайнау түрінде жүреді. Және кебу сұйықтық газ түрінде ортамен және вакууммен шектесіп жататын еркін бетінен пайда болатын буды кебу деп атайды. Өте жақсы.
Жаңа тоқ күші деген кезде толықтырып өтсең, тоқ күшінің формуласы қандай еді? I тең R бөлінген U. Жоқ, I тең R бөлінген U ол Ом заңының формуласы, иә? Тоқ күшінің формуласы I тең Q бөлінген T дедік, иә? Тоқ пайда болу үшін қандай шарттар орындалу керек? Жаңағы формулаға қарап айтсақ болады, иә? Q бөлінген T, яғни бірлік уақыт ішінде зарядтардың орнын ауыстыру дедік, иә? Сонда қандай шарттар орындалу керек екен? Зарядтардың орнын ауыстыру керек. Иә, заряд болу керек және тоқ пайда болу үшін қандай да бір прибор болу керек. Жақсы, жақсы Жанат. Келесі Бердібаев Дәурен. Дайынсыз ба? Бердібаев Дәурен, 11-ші билет. Деформацияның түрлері. Қайсы бір себептердің әсерінен дене өзінің пішінін немесе көлемінің өзгеруі деформация деп аталады. Деформацияның сығылу, созылу, бұралу, майысу және барлық жақтан созылу деген түрлері бар. Деформацияға мысал келтіретін болсақ, біздің мамандығымызда машинаның поршенінің сығылуы, рульдің бұралуы, ремендердің созылуы және тағы да басқа. Бұл деформацияның формуласы эпсилон әрпімен белгіленеді. Эпсилон тең дельта А бөлінген А. Және екінші сұрақ. L деп белгіленеді. А емес, L деп белгіленеді. L дегеніміз не? Ұзындық. Айта бер. Ұзындық. Бұл L дегеніміз дененің бастапқы ұзындығы және дененің деформациядан кейінгі ұзындығы. Бірінші сұрағым ол, екінші сұрағың қандай еді? Екінші сұрағым электр заряды және кулон заңы. Электр заряды дегеніміз оның формуласы F тең Q1 көбейтілген Q2 және бөлінген R квадрат. Бұл жердегі F дегеніміз күш, Q дегеніміз заряд, ал R дегеніміз және бұл зарядтар нейтрондарда заряд болмайды, электрондарға ұқсас зарядтар теріс болады, ал протондарға ұқсас зарядтар оң болады. Жаңа айтып кеткен кулон заңының формуласы, F тең K көбейтілген Q1 Q2 бөлінген R квадрат. Сонда R квадрат дегеніміз не екен? R квадрат дегеніміз зарядтардың ара қашықтығы. Ара қашықтығы, өте жақсы. Өлшем бірлігі қандай зарядтың? Зарядтың өлшем бірлігі? Зарядтың өлшем бірлігі кулон. Жақсы, Дәурен. Бізде Жүнісхан Диана жауап береді. Номер 4-ші билет. Бірінші сұрақ температура және оның өлшеу тәсілдері. Температура дегеніміз ол молекулалық физикада термометрде температура алатын орны зор. Және денелердің температурасын анықтау үшін термометрлер қолданылады. Осы күндері қолданылатын 3 циклдік шкалалар бар. Олар Фаренгейт шкаласы, Реумер шкаласы және Цельсий шкаласы. Цельсий шкаласы. Тұңғыш рет температуралық шкаланы физикалық ұғымға кіргізген ағылшын ғалымы Томсон Уильям болған. Екінші сұраққа келсек, математикалық маятник. Бұл математикалық маятник дегеніміз бірлік уақыт ішінде қайталанып отыратын жіпке ілінген шар. Оның формуласы Т тең 2π түбір асты L бөлінген G. Т дегеніміз период,
L ол жүктің ұзындығы, ал G жүктің ұдайы үдеуі. Еркін түсу үдеуі. Иә. Еркін түсу үдеуі шамасы нешеге тең? Шамасы 9,8 немесе 10 деп аламыз, иә? Так, жақсы. Так, абсолют температураның өлшем бірлігі қандай? 0. Немен өлшенеді абсолют температура? Қазір айтам. Кельвинмен өлшенеді. Кельвин. Жақсы, Диана. Келесі Мақсатбаева Жанарай жауап береді. Мен Мақсатбаева Жанарай, маған 22-ші билет берілді. Бірінші сұрақ. Газдардың электр өткізгіштігі тәуелді және тәуелсіз разрядтар. Біз газдардың электр өткізгіштігін екі топқа жіктей аламыз, тәуелді және тәуелсіз разрядтар деп. Бізде тәуелді разрядтар олар өзіміздің қолдан жасалып отырған разрядтарды тәуелді разрядтар деп атай аламыз. Мысалға, біз осы өмірде қолданып жатқан бір белгілі бір мамандықтардағы әрлеу ісі, не болмаса сварщиктеу, олардың барлығын біз осы тәуелді разрядқа жатқыза аламыз. Ал тәуелсіз разряд ол осы айналамызда болып жатқан табиғи нөсер, найзағай, тағы басқаларын біз тәуелсіз разрядқа жатқыза аламыз. Ал екінші сұрақ, кристалдар. Біз заттың сұйық күйден қатты күйден сұйық күйге өтуін оны балқу деп атаймыз. Ал егер де оның сұйық күйден қатты күйге өтуін қатаю немесе кристалдар деп атаймыз. Ол жайдан жай бола қоймайтын бұл құбылыс болғандықтан оған энергия жұмсалып отырылады. Және де сонымен қатар температура бірдей болған кезде химиялық не болмаса физикалық құбылыстардың бірдей облысын ол заттың күйінің фазасы деп атайды. Егер де фазаны ол бере алмаса, не болмаса қабылдай алмаса, ол бірдей температурада тұруын ол заттың фазасы болып табылады. Мысалға алатындай болсақ, бізде дала температурасы 0 градус болса, ол жердегі дала толқынының мұзы да 0 градус болып қалыптасады. Ол 0 градус болып қалады. Иә, өте жақсы. Екінші сұрағың қандай еді? Кристалдар. Кристалдар деген сонымен не екен? Ол қатты күйдің сұйық күйге өтуі кристалдар деп аталады. Кристалдардың қандай түрлерін білесің? Кристалдардың балқу және де қатаю. Кристалдардың түрлері. Өтіп еді қойсын демен. Монокристалдар және поликристалдар. Моно деген бір ғана кристалл. Моно дегеніміз ол бір ғана кристалл, ал Поли дегеніміз ол бірнеше кристалдар. Жақсы балалар. Жауаптарыңызға ризамын. Енді бағаларыңызды айтып кетсем. Мырзагулов Икрамбек 2 сұраққа толықтай жауап беріп 5 деген баға алды. Жолдаспаева Жанат 4, Бердібаев Дәурен 4, Жүнісхан Диана 4, Мақсатбаева Жанарай 4 деген бағаны қоямын. Сау болыңыздар.